Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығының ұйымдастыруымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы елеулі есімдер жобасы жалғасып жатыр. Бұл жолғы «Ән махаббат» атты кештің есі Жаскелен Ғайсағалиев болды. Әнші композитордың кешіне өлкеміздің елеулі тұлғалары, үзеңгілес достары, өнердегі ізбасарлары қатысты. Өз жүрегіндегі әдемі сезім ерімдерін тыңдап, әсем әнге ұластыра білген Жаскелен Ғайсағалиев биыл мерейлі жасқа толды. Табиғатынан жаны дарыққан ақ көңілді Бауырбалжан жұртшылыққа асқақ әндерімен танылды. Оның әуезді әуендерін елімізге есімдері мәлім эстрада жұлдыздары орындап жүр. Қазіргі таңда осы Жайықтың шәмшісі атанған Донеділ Қажымовтың ізбасар інілері өзіндік бір композиторлық қолтаңбасы бар. Жаскелеңнің кез келген әнін тыңдап отырған адам соны композиторлық почеркісі өзінің әндері жеке дарабай бөліп алуға болады. Халықтың арасында кең танымал кейбір әндері тіпті халық әндеріндей болып халық арасында өте кең тарап кеткен. Жаскелен Ғайсағалиев Сырмауданның тумасы. Дәулеткерей атындағы Батыс Қазақстан өнер институтын тамамдады. Әнші композитор бір ән бар еді. Сағыныш, анаға сый, ән махаббат сынды әндерімен көпшіліктің жүрегіне жол таба білді. Жаскелен Ғайсағалиев Қазақстан композиторлар одағының мүшесі. Шәмші Қалдаяқов атындағы республикалық әншілер байқауының лауреаты. Бүгінде өңіріміздің қоғамдық өміріне етене араласып жүр. Соның бір дәлелі Батыс Қазақстан облыстық ішкі істер департаменті жанынан Орал таңы вокалдық ансамблін құрып жетекшілік етуде. Екі жыл бұрын Астанаға конкурске барып, МБД-ден конкурсында бірінші орын алып келдік. Соның өзі жазған өлеңімен бірінші орын алып, сонда мүлдегер болып қайтып келдік. Кеш барысында мерейтой иесіне құттықтау хаттар табысталып, жылы лебіздер білдірілді. Өңірімізге танымал әншілер автордың туындыларын шырқат. Композитордың жүрегін жарып шыққан әрбір әннің шығу тарихымен бөлісті. Өнерде өзіндік қолтаңбасымен ерекшеленген композитордың болашаққа жоспары мол. Оның әнге деген махаббаты әлі талай белестерге жетелері анық. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.